Сәлем достар, бүгін сіздерге Future Simple Tense тақырыбының екінші бөлімін, яғни Fact Form, екінші формасын түсіндіретін болам, мұқият тыңдасаңыз, тезірек түсініп аласыз, кеттік. Future Simple, бұл да екі түрлі формадан тұрады, осы шақ, өткен шақ тәрсі екілді. Бұл жерде негізге ерекшелік келер шақтағы белгілі бір дәйектерді, белгілі бір факттарды көрсету үшін айтылады. Мысалы, мен келешекте дәрігер боламын деп айтамыз, е? I will be a doctor in the future. Сондай сөйлемдерді дұрыстап жеткізу үшін біз осы will be деген тіркесті қолдану арқылы future simple tense-ті құрап жататын боламыз достар. Мұны жақсылап түсініп алғаныңыз жақсы болады. Бұл қарапайым will plus verb тіркесі секілді, бірақ сол тіркестің ішіндегі маңызды бөлім мынау be сөзінің орын алуы достар. Осыны ескеруіңіз керексіз. Кеттік. Осы шақта әңгіме айтылып жатады, бірақ келер шақтағы болатын бір факт туралы әңгіме айтылатын кезде осы will be тіркесі қолдану арқылы жасалды. Қараңыздар. Төрт түрлі жолы бар. Future simple-дің да екінші формасының жасалуы, тура present simple, past simple-дар секілді. Subject plus will be plus adjective жалғанады. Мысалы, бастаушқа will be, міндетті түрде мына be сөзін ұмытып кетпеуіміз керек. Одан кейін барып бір сын есім. Одан кейін ары қарай толықтауыш жазыла берсе болады. Мысалы, I will be amazing. Мен тамаша боламын, яғни күшті боламын деген мағынада. I will be strong. Мен күшті боламын, яғни күші көп боламын деген сөз. Мысалы, she will be wonderful. Яғни ол тамаша болады, яғни күшті болады, бұл да бір керемет болады деген мағынаға келеді достар. Көрдіңіз бе? Тура солай сын есім мен зат есімнің қосындысы арқылы жасалынатын жолы бар. Subject plus will be plus adjective plus noun. I will be an amazing lady. Мен керемет бір келіншек боламын. Бұл көбінесе қыз балаларының айтатын нәрсесі. Келер шақта болатын бір әрекетті түсіндіріп жатырмыз. Болатын бір фактын айтып жатырмыз. Одан кейін ары қарай толықтауыш кез келген сөз тіркестері жалғана беретін болады. Бұны мен object деп бөлек қойып қойдым. Subject plus will be plus noun. Зат есім қосылуы арқылы да жасалынады, немесе белгілі бір мекен жайды айтатын кезде осы future simple-дің екінші формасын қолдансақ болады. Негізгі көмекші етістік бізде will, оған біз be деген тіркесті жалғап қолданады екенбіз достар. Кеттік. Бастапқыда тек қана сын есіммен жасалынатын жүйесіне назар аударайық. I will be amazing, you will be amazing. Yeah? Болымсыз сөйлемдерде will not be amazing немесе won't be amazing деп айтуымызға болады. Сұраулы сөйлемдерде will бастауыштың бас жағына шығады. Will he be amazing? Will she be amazing? Yeah? Will it be amazing? Осылай қолданады екенбіз. Сын есім мен зат есімнің қосындысы арқылы жасалынатын болса, I will be an amazing lady. You will be amazing ladies деп келер көпше түрде де қолдансаңыз болады. You will be an amazing lady деп жекеше түрде қолдансаңыз да болады. Бұл өз кезегінде мына you деген сөздің ерекшелігіне тікелей байланысты. You сөзі бұл сен, сіз, сендер, сіздер деген мағынаны білдіргендіктен, бұдан кейін келетін зат есімдер я көпше түрде, я жекеше түрде де қолданылса, бұл қате болып саналмайды екен. We will not be amazing ladies. They won't be amazing ladies. Will he be a wonderful man? Will she be an amazing lady? Will it be an amazing place? Яғни біз бір зат есімдерді сын есім арқылы сипаттап көрсетіп жатады екенбіз. Екінші, бізде бөлім бар. Бұл жерде... так. Мына жерде біз... бәсе, adjective деген бөлімді алып тастауымыз керек. Тек қана зат есім болатын болса, қалай болады? I will be a lady. Мен келіншек боламын, яғни lady боламын деген сөзе. You will be a lady. We will not be ladies. Тек қана зат есім тұратын болса. Бір ерекше нәрсе, достар, мына жерде a деген артикльдің болуы, бұны ескеріңіздер. A деген артикль бізде зат есімнің алдына қойылады, сол зат есімнің біреу ғана екендігін көрсету үшін қолданылатын артикль болып табылады. Ол көпше түрде қолданылмайды, бұны ескеріңіздер. Кей жағдайда a жазылады, кей жағдайда n жазылады, достар. Мынау алдындағы
сөйлемдерге назар аударсаңыз, an amazing lady. Байқадыңыз ба? An жазылады an-ның орнына. Неге an? Үйткені өзінен кейін келетін сын есімнің бастапқы әріпі дауысты дыбыс болған кезде, немесе өзінен кейін келетін зат есімнің бастапқы әріпі дауысты дыбыс болатын болса, онда біз an қолданады екенбіз. Дауыссыз дыбыс болатын болса, онда e қолдана береміз. Мысалы, a wonderful man. Көрдіңіз ба? An wonderful man деп айтпаймыз. Кеттік. Will she be a lady? Мысалына, lady-дің орнына, мысалы, дейік, қандай сөз болу мүмкін? Ну, например, apple, да? Will it be an apple? Деп айтатын едік. Мына жерде cake-дің орнына бізде apple тұратын болса, біз мына жерге an деп жазуымыз керек болатын. Will it be an apple? Бұл алма болады ма? Деген сөз. Түсіндіңіз ба? Егер де бір мекен жайды ғана көрсететін болсақ, онда біз артикльдің орнына мына жерге preposition қолданамыз, немесе тоже предлогтар қолданамыз. Біреудің Нью-Йоркта екендігін, біреудің бір мектепте екендігін, біреудің бір басқа бір жерде орналасатындығын көрсетіп жататын болсақ, келер шақта болатын бір мәселені. Онда will be қолданамыз. I will be in New York. You will be at school a couple of hours ago. You will be at school in couple of hours. I'm sorry. In couple of hours. But ago деген бұл жазылмау керек. You will be at school in couple of hours. We will not be with your brother. They won't be there next year. Next year болады. Will he be under the roof? Will she be here? Will it be far from here? Осылайша, достар, біз келер шақтағы бір мекен жайларды көрсететін кезде осы preposition-дарды қолдану арқылы сөйлемдерімізді жасайды екенбіз, достар. Кеттік. Сұраулы сөйлемдерді қалай жасаймыз? WH questions-тарды қалай жасайды екенбіз? Ол кезде мынау формула қолданылады. WH жаңағындай сұрау есімдігі жазылады. Одан кейін will plus subject бастауыш. Одан кейін бар be деген етістігіміз қолданылады да, одан кейін сын есім, зат есім, немесе сын есім мен зат есімнің қосындысы, немесе бір мекен жайды қолданалады екеміз достар. Мысалы, where will you be tomorrow? Сен ертең қайда боласың? Who will be the champion? Кім чемпион болады деген сөз. Бұл жерде біз бастаушқа қойып жатырмыз сұрақты. Which country will be the best, be the host of a World Cup? Which country will be the host of World Cup? Бұл әлем чемпионатының, немесе әлем кубогының болатын жері, өткізілетін жері қай мемлекет деп сұрап жатыр. Will be the host of a World Cup. Бұл жерде етістіктің қызметін be сөзі ғана атқарып жатыр. Сол себепті біз will-дан кейін сол be-ді қолдана береді екенбіз достар. Жалпы алған кезде осылай, біз сұрақтарды қоятын кезде, сөйлемдерді қолданатын кезде, signal words-тарға қарап, біз келер шақтағы сөйлемдердің жасалынатындығын қарайтын кезде осы future simple-дің екінші формасын, яғни fact формасын қолданады екенбіз. Fact формасының негізгі принципі осы will be тіркесі, достар, осыны біліп алыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау, сәлеметті болыңыздар.